Sizlerge milice işlemi demeyim da otkandarınızda. Nege, hiç dene demedi. Zaman sakit emes kostigilerimiz. Kala köşelerinde sığandar josıp kettı. Alakan jayıp jırtı mezetkender ortalık audandarda menşikte bilgörgendey. Tipti kaymuğudan kalıp barat. Bir ay boldı. Bir ay boldı mı? Hiç kim işleme demeyim mi bulay otkandarınızda? Yok, mal bu sesler ala buran barımız geldi. Ha siz kança tabasızlar künle? 500. 500-600 tabasızlar ya? Kelimsektердің денішілігі Тәжікстан мен Өзбекстаннан келгендер. Люли тайпасының өкілдері, қайыр сұрау ата салттары, жыл 12 ел кезіп садақа жинайды. Жиған жылу да ортақ. Бұл дәстүрді ұстанбағандар мен олар тіпті құдаласпайды. Біз тілдескен кірмелер Алтын Орда базары маңында шатыр тігіп жан бағат. Тағы да қай жерлерге барасыздар? Алтын Орда. Алтын Орда сосын Барахолка содан кейін. Қылмыстың деншілігі кірмелер еншісінде екенін хабардар халық бұларға үрке қарайды. Сондықтан Бұқара шаһарды сығандардан тазартуды сұрайды. Қазір мысалы бізде иммиграционный деген бар. Солар жұмыс атқару керек мысалы, солардың бәрін алып, қайтадан өздерін мемлекеттеріне жіберу керек. Заңды күшейту керек. Мен де қарсымын бұған. Чтоб тіленіп отырғандарына өте қарсымын және Қазақстанда өте сондай көп болып кетті. Тәртіп сақшылары былтыр елімізге заңсыз енген 200 мыңға жуық келімсекті шекара асырған. Солардың 38 мыңы әкімшілік жазаға тартылыпты. Жалпы былтырғы жылы Алматы қаласына 200 мыңға жуық шетел азаматтары келген болатын. Олардың бірі іс сапармен келсе, екіншісі жұмыс іздеумен келген. Көші-қон заңын бұзған үшін 38 мыңға жуық шетел азаматы азаматтық әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тілшілердің тобырымен өріп жүрген люлелерді неге қамамайсыңдар деген сауал аудандық полицияны тығырыққа тіреді. Сұхбаттан қашқан басшылық қарамағындағыларды қырып салды. Ұстатыңдар осы. Вот қазір тұрана кісіге түтімес берді. Неге жүрген айтып? Түтімес берді. Дағы бүлген. Полицияда дәрмен жоқ, заң осал. Полицейлер бүгін қамайды, ертеңінде көлік жалдап, қазақ ақшасына шекара асырады. Сығандар болса, қош бол сақшым көргенше, қайтайын алып келгенше деп қол бұлғап кетеді. Ертеңіне қайтып оралады. Сондықтан жаңадан жасақталған мәжіліс арқаны кеңге салмай, кірмелерге қатысты заңды қатайтады деген бір ғана тілек бар. Дастан Сейілханұлы, Нұрлан Қуанышев, Алматы телеарнасы.